Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бізде кезекті олимпиадалық есептер, факториалға қатысты есептер. Бірге шығаратын болсақ, 1 факториал қосылған, 2 факториал қосылған, 3 факториал қосылған, 4 факториал, және сондай 1-ден 24-ке дейін, 2024-ке дейін сандардың факториалының қосындысының осы санның соңғы екі цифрын анықта дейді. Жалпы факториал деген ұғымды түсініп алатын болсақ, факториал деген ұғым, мысалға, 1 факториал дегеніміз ол 1-ге тең, 2 факториал дегеніміз ол 2-ге тең, 3 факториал ол 1 көбейтілген 2 көбейтілген 3-ке тең. Яғни мысалға 5 факториал дегеніміз 1-ден 5-ке дейін сандардың көбейтіндісі деген сөз. Яғни n-ші мүшенің факториал деген 1-ден сол n санға дейінгі сандардың көбейтіндісі деген мағынаны береді екен. Демек, байқасаңыздар, 1-ден 5-ке дейін сандардың факториалының мәнін жазып қойдық. 1 шығады, 2-дің факториалы 2, 3-тің факториалы 6, 4-тің факториалы 24, 5-тің факториалы 120. Есептің бас шартына сұрағына келетін болсақ, осы санның соңғы екі цифрын анықта деп тұр, иә? Демек, 5 факториалдың соңғы екі цифры біреуі 0-мен аяқталады екен. Келесі, 6-дан 10-ға дейін сандардың факториал дегеніміз. 6 дегеніміз 1-ден 6-ға дейін сандардың көбейтіндісі 720 шығады. 7 факториал дегеніміз 1-ден 7-ге дейін сандардың көбейтіндісі 5040. 8 факториал дегеніміз 1-ден 7-ге дейін сандардың көбейтіндісі ол 7 факториал ғой. 7 факториалды 8-ге көбейтетін болсақ, 40320 шығады. Яғни, дәл сондай 9 факториалды да табу үшін 8 факториал 1-ден 8-ге дейін сандардың көбейтіндісі көбейтілген 9 болады екен. Сонда шығады 362880. Енді 10 факториалды, неге 10 факториалға дейін ғана есептеп тұрмын, қазір айта кетем. 10 факториал дегеніміз 9 факториалды 10-ға көбейткенге дейін. 3.628.800. Енді қараңыздар, 10 факториалдың соңғы цифры 2-0-мен аяқталып тұр. Тағы да есептің шартына сұрағына назар аударатын болсақ, осы санның ең соңғы 2 цифрын анықтады. Яғни 11 факториалдан бастап, 10 факториалдан бастап, 2024 санға дейін факториал, бұлардың мәндері соңғы цифры бәрібір 0-мен аяқталады екен. Демек, біз аламыз 1-ден 5-ке дейін факториал және 6-дан 10-ға дейін факториал барлық соңғы екі цифрын. Алып оларды бір-біріне қосатын болсақ, міне бізде 13 деген цифрмен аяқталады екен. Сонда біз тек айтып отырмын, қайталап айтамын, 1-ден 10-ға дейін сандардың факториалдың соңғы екі цифрларын ғана алып отырмыз. Өйткені 11 факториалдан бастап, 10 факториалдан бастап барлығы 0-мен аяқталатындықтан. Бізге енді барлығын есептеп отырудың қажеті жоқ. 1-ден 10-ға дейін сандардың факториалын алатын болады екен. Сонда есептің жауабы соңғы екі цифры ол бізде 13-ке тең екен. Назарларыңызға рахмет.